Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы жартылай статикалық құрылымдар жолдарды өңдеу алгоритмдері. Мақсаты жартылай статикалық құрылымдарды жолдарды өңдеу алгоритмдерін қарастыру. Деректер құрылымы термині кем дегенде екі түрлі мағынада қолданыла алады. Біріншіден, деректер құрылымы бұл деректерді ұйымдастырудың логикалық немесе математикалық моделі. Шын мәнінде деректер құрылымын EM жадындағы дәл осы деректердің сипаттамасы ретінде қарастыруға болады. Және қайсы бір программа айналысатын кез келген ақпараттық объектінің ортақ қасиеті болып табылады. Екіншіден, деректер құрылымы бұл деректердің логикалық тұжырымдамасын нақты іске асыру программадағы және компьютер жадындағы объект. Бұл жеке айнымалы, массив немесе одан да күрделі программалық объект болуы мүмкін. Мысалы, тізім, ағаш, және тағы басқа. Күрделілік деңгейі бойынша деректер құрылымдары мынандай болып бөлінеді. Бірінші, қарапайым құрылымдар. Екінші, бір типті мәліметтер жиынтығы. Үшінші, массивтерден ерекшеленетін құрама құрылымдар, яғни жазбалар, C++ тілінде құрылым дейміз. Класс объектілері және оларға ұқсас құрылымдар. Төртінші, ішкі байланыстары бар динамикалық құрылымдар. Бұларға тізімдер, ағаштар, графтар жатады. Архитектурасы тұрғысынан мыналарды бөлуге болады. Бірінші, сызықтық құрылымдар, яғни бір өлшемді массивтер, сызықтық тізімдер, сызықтық кезектер, стектер. Екінші, тікбұрышты құрылымдар. Екі өлшемді және көп өлшемді массивтер. Үшінші, сақиналы құрылымдар. Бұл сақиналы тізімдер, сақиналы кезектер, графтардың кейбір түрлері. Төртінші, тармақталған құрылымдар. Әртүрлі ағаштар, графтардың кейбір түрлері. Және бесінші, желілік құрылымдар, яғни графтар. Енді деректер құрылымын құру әдісіне сәйкес те бөлуге болады. Ол қарапайым және динамикалық деп екі түрге бөлінеді. Деректер құрылымының элементтер арасындағы байланыстардың болуына немесе болмауына байланысты байланыссыз құрылымдар және байланысты құрылымдар деп ажыратылады. Программа жұмысы кезіндегі тұрақтылыққа байланысты мыналарды ажыратады. Бірінші, статикалық құрылымдар. Бұл әртүрлі типтегі айнымалылар, жазбалар, C++-та құрылымдар деп айтылады, массивтер, және екінші динамикалық, яғни өзгермелі. Бұған тізімдер, ағаштар, кезектер, стектер, жалпы жағдайда графтар жатады. Енді деректер құрылымын өзгергіштік белгісі бойынша былай жіктеуге болады. Бес түрде жіктеледі. Базалық қарапайым, статикалық, жартылай статикалық, динамикалық, файлдық деп. Бұл базалық қарапайым құрылымдарға сандық, символдық, логикалық, саналым, интервал, көрсеткіш жатады. Статикалық бұл вектор, массивтер, жиындар, жазбалар, кестелер. Жартылай статикалық құрылымдар бұл стектер, кезектер, дектер, жолдар. Соның ішінде біз бүгін жолдарды қарастырамыз. Және динамикалық бұл сызықтық байланысқан тізімдер, тармақталған байланысқан тізімдер, графтар, ағаштар. Файлдық құрылым ол тізбекті, тікелей қолжетімді, аралас қолжетімді бөлімдермен ұйымдастырылған деп бөлінеді. Си тілінде сөз тіркестері чар типті бір өлшемді жиын ретінде қарастырылады. Яғни сөз тіркесі 0-дік байтпен аяқталатын чар типті бір өлшемді жиын. 0-дік байт барлық биттерден 0-ге тең байт. Ол символдық 0 константысымен анықталады. Яғни тіркес соң белгісі немесе 0 терминатор деп айтылады. Сондықтан егер тіркесте К символ болса, онда жиынды сипаттауда К плюс бір элемент көрсетілуі тиіс. Мысалға, char A7 деген сипаттау тіркестің alt символдан тұратын, ал соңғы байт 0 деген екенін білдіреді. С
Си тіліндегі тіркестік константа қос тырнақшаға алынған символдар жиыны. Мысалға, берілген тапсырма тіркесі, оның соңында нөлдік байтты компилятор автоматты түрде өзі жазады. Айнымалы мәні болатын сөз тіркестерін сипаттау кезінде бірден көрсетуге болады. Мысалға, char s1 оған бірден 9-ға дейінгі сандар жазылған. S2 болат деген есім меншіктелген. Соңғы сөз ұзындығы тіркестің символдары санымен анықталады. Символдар тіркесін пернейлерден енгізу үшін екі стандартты функция scanf немесе jets қолданылады. Ал олардың прототиптері studioh тақырыптық файлында болады. C++ тілінде жолдың екі түрі бар. C жолдар және C++ string стандартты кітапханалар классы. Си жолдар жоғарда айтып отырғандай 0 кодты символмен аяқталатын символдар массивін береді. Жолдардың бұл түрі сонымен C++ тіліне C-ден келген. C++-те жол бұл 0-лік символмен аяқталатын символдық массив. String классын қолданудың қауіпсіздігі си жолдарға қарағанда өте жоғары. Сонымен қатар ресурсы да көбірек. Си тілінде символдарды біртіндеп енгізу шығару үшін printf және scanf функцияларының форматы қолданылады. Jet parameters функциясы басылған перненің кодын береді. Экранға ешқандай символ шығармайды. Jet char parameters функция пернеден символдарды бір-бірлеп енгізеді. Сөз тіркесі enter пернесі басылғанша енгізіле береді. Оған дейін оны өзгертуге де болады. Пуч бір символды, яғни бір таңбаны ғана экранға шығарады. Пуч чарт бұл да тек бір таңбаны экранға шығарады. Бұлар конюш тақырып файлы бойынша жұмыс істейді. C++-те C кітапханасынан келген функциялармен қатар бізге белгілі sin және count объектілері қолданылады. Мысалы, латын әліпбиі әріптерін экранға шығару программасы төмендегідей болады. Бұл жерде, яғни A әрпінен бастап Z әрпіне дейін өзгереді бізде циклдың параметрі. Және экранға шығарылады путчар арқылы. Нәтижесінде A-дан Z-ке дейінгі әріптер шығарылады. Jetch parameters функциясы қолданылып тұрғандықтан кезгелген бір пернені басқанда экранға ештеңе шықпайды. Енді осы символдарды ASCII кодтармен бірге шығаратын мына программаны көрейік. Бұл жерде де жаңағы латын әліпбиі A-дан Z-ке дейін қарастырамыз, және K-мен O-ға дейінгі аралықта болған кезде шығарылады. Нәтижесінде ASCII кодтарымен шығарылады. Jetch parameters функциялы болғандықтан кезгелген пернені басқанда экранда ештеңе шықпайды. 0 мен 9 арасындағы цифрлық символдарды және олардың ASCII кодтарын басып шығарады. Мына жердегі келесі программа. Нөлден 9-ға дейін аралықта мына жерде тексеріп тұрмыз. Нәтижесінде 0-ден 9-ға дейінгі сандардың ASCII кодтарын көріп тұрмыз. Сонымен жеке берілген символдық мәліметтер компьютер жадында сол символдардың ASCII кодтарына сәйкес бүтін сандық мәндер жазылған 1-1 байт орын алады екен. Жолды клавиатурадан оқу мысалын қарастырайық.
син конструкциясын қолданамыз бұл жерде клавиатурадан оқу үшін. Мына жерде міне төменде син STR. STR дегеніміз біздің жаңа қолданылып отырған айнымалының аты. Жолды клавиатурадан оқимыз. Ұзындығы 80-ге дейінгі жолды қабылдайды, яғни 80 әріп. Мана айттық, 79 символды қабылдайды дедік. Сонымен мына жерде міне сіздің жолыңыз деп бізге осы Cout арқылы мына жерде жаңағы STR жолымызды шығарады. Нәтижесінде мынандай шығады. Ваша строка дегенде тек это деген ғана шығады. Яғни көріп отырғанымыздай это сөзі ғана шығады. Өйткені бос енгізген кезде бос орын болған кезде табуляция немесе жаңа жол символдары кездесетін болса, ол оқуын тоқтатады. Яғни син конструкциясындағы оператор. Бұл мәселені шешу үшін тағы бір жетші кітапханалық функциясын қолданамыз. Оның шақырылуының жалпы форматы мына түрде болады. Жолды клавиатурадан оқу үшін JETS функциясын қолдану. Мысалы, мына жерде енді міне қарап отырсаңыздар, біз жаңағы син конструкциясымыз JETS арқылы оқып отырмыз клавиатурадан. Бұл жолы жаңағы енгізілген жол толық шығады. Енді символдық тіркестерге тоқталатын болсақ, символдық жолдарда немесе тіркестерді бірнеше тәсілмен өңдеуге болады. Олардың негізгілері тіркестік константаларды қолдану, чарт-типті жиымды қолдану, чарт-типіне сілтейтін нұсқауыштарды пайдалану, символдық тіркестерден тұратын жиымдарды қолдану. Сөз тіркестері немесе тіркестік константа қос тырнақшаға алынып жазылады. Тырнақшаға алынатын символдар тізбегінің ең соңына автомат түрде 0 символы жазылады. Бұл туралы манада айтылды. Жалпы символдық тіркестер жиымын беру кезінде компилятор компьютер жадының қажетті көлемін анықтау үшін жиымды сипаттағанда оны тіркестік константа арқылы инициалдауға болады. Мысалға, char C-ға жерде Атырау Алтай жеріміз дегенді меншіктейміз типі char. Әдетте жиым қолданылатын жағдайлар сияқты бұл жиым аты C осы жиымның бір элементіне сілтейтін нұсқауыш болып табылады. Мысалға мына жерден көріп отырғанымыздай сөз тіркестерін анықтау үшін нұсқауыштарды мынадай түрде сипаттауға болады. Мысалға C1-ге студенттер саны осыған эквивалентті мына жерде static char C1-ді қарастыруға болады. Осы екі сипаттауда C1 тіркесінің нұсқауыш екенін білдіреді. Компьютер жадының қажетті көлемін айқын көрсетуге де болады. Мысалға сыртқы сипаттауда келесі жолдың мынадай түрде жазылғаны көрсетілген. C25 білім өмір шырағы, яғни 24 символға дейін барады. Элементтерін саны жолдың ұзындығынан бір символ артық болуы керек. Яғни оның ең соңында 0 символы болуы тиіс. Статикалық немесе сыртқы жиымдағы бұрынғы қарастырылған әдеттегі жиымдар оларды қолдану кезінде автомат түрде 0-мен инициалданған болатын. Ал сөз тіркестерін пайдалану кезінде де статикалық немесе сыртқы жиымдар солар тәрізді 0 символымен инициалданады. Мына мысалды қарастыратын болсақ, бұл жерде сәлем азат деген хабарлама шығарылуы керек экранға. Яғни нәтижесінде міне сәлем азат деген шығады хабарлама. Мұндағы image сөзінен соң тұрған 30 саны компиляторға 29 символ үшін, яғни char типіндегі 29 айнымалыдан тұратын жиым үшін жады бөлуді қамтамасыз етеді. 30-ші орын 0-дік символмен толтырылады. Image айнымалысының символдық мәні жоқ. Ол тек char типіндегі 29 айнымалының алғашқысының адресін сақтайды.
Сондықтан компилятор STR copy операторын кездестіргенде екі түрлі әрекет орындай. Сәлем азат тіркесі соңына 0 символын қосады. Және STR CPI функциясын орындап, MSG анималысын нұсқап тұрған жадай мағына сол сөз тіркесі символдарын біртіндеп көшіреді. Ол тіркесті көшіруді сөз соңындағы 0-дік символдан кейін барып аяқтайды. Puts функциясын орындағанда оған MSG мәні, яғни тіркес құрамында бірінші символ адресі беріледі. Одан кейін puts сол символдың 0-дік символ емес екенін анықтап, ары қарай адреске бірді қосып, келесі символды оқиды. Жалпы осындай тәсілдер тіркес ұзындығына шек қоймай, 0-дік символға дейінгі символдарды біртіндеп оқуды жүзеге асырады. Енді символға нұсқаушты пайдалануға болады, яғни екінші тәсілі бұл нұсқаушы жасау. Программаны келесі түрге келтіретін болса, мына жерде. Яғни біз нұсқаушты қолданып тұрмыз бұл жерде. Манаға сәлем азат деген хабарламамыз шығады. Имиджі алдында тұрған жұлдызша, яғни компиляторға оның символға нұсқаушы екенін білдіреді. Жұлдызша белгісі қойылып тұрған нұсқаушы дегенді білдіреді. Яғни белгілі бір символ адресін сақтай алатын айнымалы емес дегеніміз. Сонымен компилятор STR CPI MSG сәлем азат операторын кездестіргенде тағы екі түрлі әрекет орындайды. Бірінші, объектілік код файл ішіндегі бір орынға соңына 0 символы қосылған сәлем азат тіркесін жазып қояды. Екінші, сол тіркестің алғашқы символ адресін MSG анималысына меншіктейді. STR CPI функциясын орындалып, puts командасы бұрынғыша 0-дік символға дейінгі мәліметті көшіреді. Символдық тіркестен тұратын жиымдарды қарастыратын болсақ, бұл жиымдардың әрбір жолы символдық жиым болып табылады. Мысалы, статикалық жиымның сипатталуы мына көрсетілген түрде жазылуы мүмкін. Бұл жиым символдық тіркестерге сәйкес 4 нұсқаушы болып табылады. Сонымен символдық тіркестер жиым болып табылатын болса, онда осы жиымдарға сілтейтін 4 нұсқауыш қарастырылады. Бірінші жолға сілтейтін бірінші нұсқауыш болып M0 есептеледі. M1 екінші жолға сілтейтін екінші нұсқауыш болып табылады. Сонымен әрбір нұсқауыш соған сәйкес жолдың немесе қатардың ең бірінші символына сілтейді. Әжірде сол біздерге берілген. Тағда мысалдар қарастырайық. Не символдық тіркесті шығару. Сезам ашыл деген символдық тіркес шығару. Жерде қарастырылып отыр мысалда. Нәтижесінде мынандай шығады. Сезам ашыл шығады. Мұндағы V жиымның ұзындығы 13 символ, яғни сөздер ұзындығынан 1-ге артық. Енді бір сөйлем енгізіп, соның соңғы сөзін экранға шығарайық. Соңында нүктесі бар, сөйлем енгізу керекпіз. Енді бұл жерде деч қолданылыпты. Соңында нүктесі бар сөйлем енгізетін болсақ, не біз оқып отырмыз деп нүкте қойып отырмыз. Сонда ең соңғы сөз отырмыз, яғни нүктеменен тексеріп тұр. Символдар біртіндеп жеті шар функциясы арқылы енгізіледі. Егер бос орын енгізілсе, continue операторы келесі қадамға көшіреді. Нүкте енгізілсе, цикл тоқтатылады. Өйткені біз нүктемен аяқталсын деген жағы. Программаның кодында шарт тексеріледі. Алдыңғы К символды соңғы сөз сақталады. Егер символ нүктеде бос орында емес болса, онда алдыңғы символ қарастырылады. Егер ол бос орын болса, онда келесі сөз енгізіліп, К0-ге тең болады. Циклдан шығу нүкте арқылы немесе 80 символы енгізілген соң орындалады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.